Assalomualaikum do'stlar, sizlar birga men Nurali. Bugun men kim bu, ya'ni qo'rqinchli videoga ikkinchi bölümünü жалғастырамын. Оның мейірімге толы келбетімен жымиған жанымыздағы көршіміздің дауысын естідім. Бірінші сериясын көріп кетіңіздер. Ол есікті ашуымды өтініп тостырап келгенін айтты. Мен глазоктан қарағанымда шынында сол жерде Нина тәте тұрды. Мен оның мейірімге толы келбетімен жымиған километр жерден болса да көріп танимын. Есікті дірілдеген қолдармен ашып алдымен айналама қарап алдым. Сосын одан подъезде жасыл көйлек киген әйелді көрдіңіз бе деп сұрадым. Ол күліп, бұл жаста қызбен кездесудің ерте екенін айтты. Мен ас үйге тұз әкелуге бара жатып, әлгі қорқынышты болған әйел әлі тұрған сияқты болған соң қорықтым. Сондықтан тәтеге үйге кіріп тұруын сұрадым. Бірақ ол үйге кіруден бас тартып, етті тезірек пешке салуым керек деп асықты. Мен тұзды алып есікке қайта оралғанымда онда ешкім болған жоқ. Есік ашық және сықырлап тұрды. Мені бір шақырып қалды. Есікті тезірек жауып, оған тұз керек болса тағы да келіп есікті қағар дедім. Менімше, плитада бір нәрсені ұмытып кетіп, үйіне қайтып кіріп кеткен сияқты. Қорқыныш аздап азая бастады. Мен ас үйге тұзды орнына қою үшін бардым. Ас үйге жақындағанда қара түсті бейнені көрдім. Басында маған бұл елестеп кетті деп ойладым, бірақ жоқ. Біреу терезенің алдында тұрды. Ас үйдегі жарық болса жыпылықтап тұрды. Мен қатты қорқып тіпті орнымнан қозғала алмай қалдым. Киіміне қарағанда бұл Нина тәтем екенін түсіндім, бірақ ол терезеге қарап үнсіз тұрды. Басқа адамдардың терезесіне қарағанды ұнатасың ба? Мені суық тер басып денемді қорқыныш биледі. Мен тек подъезге немесе жатын бөлмеге жүгіргім келді. Өйткені ол мені жұқа және суық қолдармен ұстап алды. Бірақ мен жылқынып босатылып шығып, ең жақын бөлмеге, жатын бөлмеге жүгірдім. Мен бөлмені жауып алдым. Есік телефоннан қойып кетті. Телефон қойып кетті. Жауып алдым. Ол ішке кіргісі келіп ұрып жатты. Осының бәрі бірден тоқтап қолын өтініп, бұның бәрі түсім болса екен деп тіледім. Сосын кенеттен үнсіздік болды. Дәлізде біздің пәтерге біреудің кіріп келе жатқан дауысы естілді. Бұл анам ғой, анам жұмыстан келді. Мен құтқарылдым. Көзіме жас толы күйде оған қарай жүгірдім, ештеңе айта алмадым. Ол мені құшақтап, сен неге дірілдеп жылап жатсың деп не болғанын сұрады. Мен жай ғана иығына жаттым да қатты қорыққаннан бір сөз де айта алмадым. Мен қатты қорықтым.